Жаным, ауырмас, сен ауырмас. Жаңалық бар ма? Бар ма? Шын айтамыз ба? Бүгін біздің ертегіміз қалаға арман қуалап кеткен бала туралы. Байғұс бала жүріп шаршап, бір қызды жақсы көріп қалған екен. Не дейді? Сол қызға басымен қадалып, Не болған, не өйтіп кетті? ұрыстан шаршап кеткен. Ауылына келіп, бір демалысқа келеді екен. Сөйтсе, ауылына келсе, достары күтіп алады. Кімдер? Фара, Толик, әсіресе Райым. Райым ең бірінші болып күтіп алады екен. Райымдар жоқ қой Фара. сонда. Толик, оған реніш жоқ. Рахмет, күтіп алған. Ассалаумағалейкум, қалайсыздар, қалдарыңыз қалай, амансыздар ма? В общем, таңғы сағат 7:30. Күн деген былай тұр ғой, бүйтіп ше, жағып жатыр. Не деген тамаша, иә? Сол бір қазір бір шетелде, бір теңіздің жағасында жататын күн болып тұр, болмаса қаланың сыртында дейсіздер ғой. Құрбан айт құтты болсын, қабыл болсын, құрбандықтарыңыз шалынып жатқан қабыл болсын. Аман болыңыздар, сау болыңыздар, мұңаймаңыздар. Қандай да бір бастарыңызға сынақ келіп жатса, оның барлығы өткінші. Сол бұл өмір кейде бар, кейде жоқ. Сол мұңаймаңыздар, көңілді жүріңіздер, өздеріңізге қарап, өздеріңізді күтіп жүріңіздер. Всем желаю хорошего дня. Алибан туған күні аяқталды және Аланның туған күнімен жалғасып жатыр. Алан. Ребенок давно уже спит. Алан бірақ ұйықтап қойған. Біз Мединканың әкелген клубникасымен жуып отырмыз өзіміз. Вдвоем сидим. Отмечаем день рождения нашего первенца. Маған салса, бүткіл адамдар қарапайым болса ғой деймін. Вот я просто их знаю, до были какими, ой деп, бүйтіп, ой, жаным, күнім деп. Қазір енді біраз өсті, көлік алды, үй алды, жұмыстар жүріп жатыр, одан арман бүйтіп кеткен ғой, уже басқаша. Сен просто бір қалыпты болшы вообще, адам ше, бір қалыпты болсыншы. Вот до қандай болды, тура сондай болсын. Мен өзім не, шынымды айтайын, қалай бармын, солай қалам, иә. Мен мақсатым бар, миллионер болғым келеді, бай болғым келеді, там тағысын тағы цельдерім бар. Алла тағала мен не күтіп тұрғанын білмеймін. Мен қандай жағдайда бір қалыпты болып қаламын, адамға деген сыйластығым қалады, өзімді дұрыс ұстаймын, иә. Ондай бір өркөкірек болып, бүйтіп біреудің көзінше бүйтіп есікті тарс жауып, там өзгермеймін мен, шын айтамын. Мен өзгерген адамдарға қарап: «Ей, достым, осы уақытша нәрсе, ертең бүгін жоқ болса, қайтадан с нуля бастаған кезде сен көрермін», сөйтіп есік жап.